Сәлем, достар! Сендермен бірге бұл Qboy арнасы. Достар, бүгінгі видеода мен сендерге канал ашқанда қандай нәрселерге көңіл бөлу керек екенін айтатын боламын. Ең алдымен лайк басып, каналға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Бірінші, каналдың атын қою. Осы тұста Qboy деген ағылшындардың музыкасы, ал қазақтарда ондай ештеңе жоқ. Және мағынасы бар ат болу керек. Мысалы, Q қазақ, boy қазақша ұл. Екінші, қызықты видео жасау керек. Мысалы, Ютубта қарасаңыз, сіздерде көптеген трендте видеолар шығып тұрады. Соның PUBG, Free Fire, тіпті Minecraft ойнайтын ойнайсыздар. Сонымен қоса Нұрлан Қаламов Сиреноголовый деген модда тұрған ойындарды ойнайды. Я қазіргі кезде ойнап жүр. Ойнайды, ойнады. Үшінші, видеоның аты, превью қызық болуы керек. Мысалы, менде ошибка деп шығып тұрады, себебі мен превью сала алмаймын. Творческий студияға кірейін десем, иә, сіздер де салуы мүмкін. Төртінші, тегтер, яғни кілт сөздер. Яғни Майнкрафт қазақша деп жазсаңыз, яғни хэштег салып, ортасына ашып жазбай, сол кезде сіздің видеоңыз бірінші шығатын болады. Бесінші, тіркелушілермен сөйлесу. Осы сонда сіз аз ғана болса да көтеріле аласыз. Мінекей, достар, осы видеоны ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Уф, аяқтадық. Егер де осы видеоның екінші сасын күтсеңіздер, күтпей қойыңыздар. Ха-ха-ха.